Қарағанды жарық компаниясы жылдағы жоспар бойынша тұтынушыларға қауіпсіз электр энергиясын тарату бағытында жүйелі жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазірдің өзінде компания жоғарғы кернеулі электр тоғы өтетін желілер бойын тазарту жұмыстарын бастап кетті. Алғашқы тазарту жұмыстары ботаническая станциясынан басталды. Дәл осы аумақта биік ағаштардың кесірінен жиі апаттар орын алғандықтан компания бағана бойлай өскен ағаштарды кесуге мәжбүр. Компания қызметкерлері де мұндай биік ағаштар қатты жел күні электр жүйесі түгілі адам өміріне қауіп төндіреді дейді. Сол себепті де ұзындығы 20 метрден асатын ағаштарды кесу жұмыстары әр жыл сайын жүргізіледі екен. Обрезку деревьев. Біздің компания жыл сайын осындай тазарту жұмыстарын тұрақты жүргізіп тұрады. Биылғы жылы қала үшін бойлай өтетін желілерді тазарту жұмыстарына баған бойына өскен биік ағаштарды кесу, ірілі ұсақты нысандарды бұзу кіреді. Бұл ағаштар электр сымдарының үзілуіне әкеп соғады. Сондай-ақ апат кезінде жұмыс жасайтын бригадаға кедергі келтіреді. Заң бойынша жоғарғы кернеулі электр желілерінің бойында биік ағаштар, құрылыс нысандары мен автотұрақтар болмауы керек. Себебі қолайсыз ауа райы күндері жоғарғы кернеулі ток жүйесіне аталған нысандар кедергі келтіріп, арта апатқа ұласуы мүмкін дейді компания өкілдері. Данные мероприятия проводятся. Қазір біз Федоровка шағын ауданындағы желілер тазартып жатырмыз. Бұдан кейін оңтүстік шығыс ауданындағы электр бағаналарының бойындағы ағаштарды кесеміз. Желілерді тазарту жұмыстары жаз бойы жүргізіледі. Қазір екі арнайы топ осы бағытта күні-түні еңбек етіп жатыр. Айта кетейік, Қарағанды жарық компаниясының арнайы жұмыс тобы жыл сайын қаладағы барлық электр жүйелерін тазарту жұмыстарын жүргізіліп келеді. Сондай-ақ электр таратушы компания қаладағы барлық жүйеге тоқ тарататын алып трансформатордың жаңғырту жұмыстарында бастап кеткен болатын. Жанайдар Мәкен, Олжас Хаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.